Şimdi bizde kelesi imperiya bu Vizantiya imperatori Heraklмен кездесу дейді. Осыны айтайық, Византия императоры Heraklмен кездесу қалай болды? Бұл кездесуге пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Дихия ибн Халифа әл-Кәлби деген сахабаны таңдаған. Бұл енді қазір тоқталамыз бұл сахабаға. Керемет сахабалардың біреуі хатты алды да бұл кісі өте қатты қорыққан жоқ. Өйткені бұл не? Кітап иелеріне барады ше. Кітап иелері сәл сөйлесуге келеді бұлай. Христиандар. Аналар мәжусилер ғой, отқа табынатындар, парсылар. Дихия ибн Халифа әл-Кәлби барды Бусраның әкіміне тапсырды пайғамбар. Бусра деген Шам жеріндегі Дамаск мен Амманның ортасындағы, яғни үлкен қала ғой. Үлкен 9 жолдың торабында орналасқан Шам жеріндегі үлкен қала, сол қаланың әкіміне тапсырды дейді пайғамбар айтады. Ол қаланың әкімі кімге жеткізеді дейді? Хераклге жеткізеді дейді. Хатты алып барып жаңағы Бусраның әкіміне тапсырады. Бусраның әкімі Хераклге тапсырады. Дәл сол кезде Византия императоры негізі қақта жағы орталығы Константинопольда еді ғой, негізі император отыратын жер. Дәл сол кезде Шамда жүр екен да. Не істеп жүр десек, жаңағы парсымен соғысып келе жатыр екен бұл. Парсыларды жеңіп, Құдайға шүкіршілігі ретінде Исаның қабірін зиярат етуге қасиетті Құдысқа жаяу келе жатыр екен адам, жаңағы император Херакл. Сонымен жолда Бусраның әкімі Хераклге кездеседі де хатты тапсырады. Аманатты тапсырады. Бұл хатты алады да дәл осы жерде, біз мына Шам жерінде сол жақтан жүрген саудагерлер бар ма деп сұратады. Яғни жаңағы хатшы берген жақтан келген саудагерлер бар ма дейді. Дәл сол кезде Абу Суфиян Шамда саудамен жүр екен ғой. Меккедегі мүшрик Абу Суфиян. Пайғамбар туысы ғой, жақындарының біреуі ғой. Сөйтеді де бар дейді. Бір арабтар жүреді, Меккеден келген, солар соны тану керек дейді де жаңағы императордың сарайына кіргізеді. Кіргізгеннен кейін жаңағы Херакл айтады, әлгі өзін пайғамбармын деп жүрген кісіге араларында туыстығы жақыннан жақын кісі бар ма дейді. Сонда Абу Суфиян алдыға бір қадам аттады да, мен жақынмын деп айтты. Олай болатын болса, сен жақында, қалған сенің серіктестерің артыңда тұрсын дейді. Тілмашқа айтады, жаңағы аудармашқа. Егер де мен қазір сұрақ қоямын мынаған, өтірік айтатын болса, арттағылар басын изесін дейді. Шаруам осымен болады дейді. Абу Суфиян айтады ғой, өтірік айтам ба деп тұр едім дейді. Мына әңгімеден кейін өтірік айтқым келмей қалды дейді. Біліп тұрмын дейді, Мұхаммед жайын сұрайып тұрған. Барынша жамандап айтайын деп едім дейді, бірақ артындағыларға андай әңгіме айтып қойғаннан кейін енді қалай айтасың өтірікті? Біреу басым жоқ дей жіберсе бітті, бас шауып кетеді, Абу Суфиян басы кетіп қалады. Сонымен бүкіл шындықты айтуға тура келді дейді Абу Суфиян ана жерде. Херакл бірінші сұрағын қойды. Сендердің араларынан шыққан әлгі өзім пайғамбармын деп жүрген кісінің тегі қандай деді ғой. Оның тегі асыл ақсүйектерден шыққан дейді. Яғни оның тегінде ешқандай не жоқ дейді, ешқандай проблема жоқ. Яғни пайғамбар айтады ғой, менің ата бабамның ешқайсында не жоқ дейді, ойнастық жоқ дейді. Зинадан туылған адам және некесіз қосылған адам жоқ дейді. Менің Ибраһимге дейін жететін немде ата тегімде дейді. Көрдіңіздер ма? Пайғамбар саллаллаху ата тегі ешқандай ойнассыз, зинасыз не істелген екен? Пәк, таза шәжара деп айтады жаңағы. Таза тек пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Сонда айтады, біздің ол ең арамыздағы құрметті асыл жаңағы ақсүйектерден шыққан тек деп айтады. Жақсы дейді. Екінші сұрағым дейді. Одан бұрын дейді, ол сияқты біреу осындай әңгімелерді айтты ма дейді. Одан бұрын ешқандай адамды білмейміз дейді, ол сияқты бұндай әңгімені айтқан дейді. Яғни өзім пайғамбармын деген ешкімді білмейміз біз дейді. Сонда Херакл кәдімгідей ойланып тұрып қалады ше. Қойған сұрақтардың барлығына қайтадан қайтады ғой. Бүйтіп айтады. Мен сендердің жаңағы кісінің тегін сұрадым дейді да. Тегін сұраған себебім барлық пайғамбарлардың тегі таза болып келген дейді, бұған дейінгі дейді. Олардың тегінде не болмаған? Зинақорлар болмаған дейді. Екінші, мен сенен оның несін сұрадым? Біреу бұрын мұндай сөзді айтқан ба деп сұрадым дейді.
Неге өйтіп сұрадым дейді? Өйткені егер біреу бұрын бұндай сөзді айтқан болса, бұл содан бірдеңелерді үйреніп алып айтып жүрген болуы мүмкін еді дейді да. Жоқ, демек бұл ондай нәрсе емес дейді. Үшінші, олар ата бабасынан патша болған біреу бар ма деп сұрадым дейді. Сен жоқ деп айттың. Егер олай болатын болса, ол ата бабасының патшалығын көксеп жүрген біреу болар еді дейді. Демек ол да емес дейді. Оған қарапайымдар ма, байлар ма еру? Қарапайымдар еруде дейсің дейді. Бүкіл пайғамбарлардың ерушілері қарапайымдар болған дейді. Өйткені бай бақуат адамдар өзінен төмен адамдармен бірге не істегісі келмейді, жүргісі келмейді дейді. Бүкіл пайғамбарлардың ерушісі қарапайым халық болған дейді. Міне осылай әр жаңағы сұрақтардың барлығына осылай жауап береді Херакл. Сөйтіп те айтады ғой, егер де дейді, ол шынымен де іске кірісетін болса дейді, мен тұрған жердің барлығын не істейді? Билейді дейді, жақын арада дейді. Шам жері бар ғой, бүкіл Византия империясының барлығын билейді. Шынымен Омардың заманында бүкіл Византия империясын Омар құлатып тастады, Шам жеріндегі. Жаңағы тұрған хат оқылып жатқан жерді құлатып тастады Омар радиаллаху анху. Мен тұрған жердің барлығын билейді деді ғой. Сөйтті де хатты ашып хатты оқыды. Хаттың жаңа сол мәтіні сол. Алланың елшісі Мұхаммедтен Византияның ұлы императоры Гераклге хат, егер де исламды қабылдасаң, саған Алла 2 есе береді дейді сауабыңды. Егер де бас тартатын болсаң, жазаңды 2 есе аласың дейді. Сонда айтады ғой, мына хатта айтылған нәрсенің барлығы рас дейді. Біз негізінде бір пайғамбардың келетінін білетінбіз дейді, кітаптарымыздан дейді. Ана қараңыз, кітап иелері білетін. Өйткені Иса пайғамбар Інжілде айтып кеткен. Менен кейін Ахмад деген пайғамбар келеді деген. Мен соны сүйіншілеуші кісімін деп айтып кеткен Иса алейхиссалам. Сол пайғамбар біз бірақ Шамнан шығады деп ойлайтын едік дейді. Сөйтсек бұл Араб жазирасынан шыққан екен ғой дейді. Геракл айтады. Енді бүйтіп айтады. Егер де мен оған баратын болсам дейді, патшалығымды тастап дейді. Қарасаңыз, патшалығымды тастап баратын, онда мен оған бүкіл құрмет сыйды көрсетіп дейді, тіпті аяғын жууға дейін баратын едім дейді. Геракл айтады, ана қарайсыз. Бірақ өкінішке орай мен бара алмаймын дейді. Хатты оқиды. Сол хатты оққаннан кейін сарайдың іші у-шу болып кетті дейді. Абу Суфиян айтады. У-шу. Мына жақтан бір ақсақалдар, мына жақтан жаңағы епископтар, христиандардың жаңағы діндарлар. Ай-хай шу, білмеймін дейді, не айтып жатқанын түсінбеймін дейді аналардың. Бірдеңелерді айтып жатыр латынша. Соны бізді шығарып жіберді дейді сарайдан. Одан кейін не болған? Сөйтіп сыртқа шықтым да айттым дейді ғой. Мұхаммед осындай дәрежеге дейін көтеріліп кетті ма не деп айттым дейді жаңағы жігіттерге. Кәдімгідей сарлар әулеті қорқатындай дәрежеге жетті ма Мұхаммедтен дейді да. Сонымен көп ұзамай бір жылдан кейін мен де исламды қабылдадым дейді ғой. Абу Суфиян радиаллаху анху. Бұл енді әлі исламды қабылдамаған кезі. Оқиғаны бізге исламды қабылдағаннан кейін айтып беріп жатыр екен бұл кісі. Көрдіңіздер ме? Сонымен шығып кетті дейді. Сонымен хабар жетті ғой Дихия ибн Халифа. Жаңағы Геракл бүкіл сыйлықты береді ғой. Керемет шапандар. Византия империясында тігілетін ең қымбат шапандар. Жаңағы бұйымдар пайғамбар салсамға беріп жібереді жаңағы. Обалына не керек Геракл? Соны жолда Дихия ибн Халифа әл-Кәлби алып келе жатқан кезде Араб жазирасына кірген бойда жаңағы Жүзам дейтін арабтың тайпасы пайғамбар саламмен негізі келісімге отырып қалған олар. Бірақ алтын көрсе періште жолдан тайып кетеді. Аналар кәдімгідей көздері аларып, жаңа Дихияның үстіндегі бүкіл Гераклдың беріп жіберген нәрсесін барлығын сыпырып тартып алады. Дихия бірден Мәдинаға жеткеннен кейін үйіне кірмейді дейді. Пайғамбар саламның үйіне барды да оқиғаның бәрін айтып берді дейді ғой. Сонда пайғамбар салам айтты дейді, егер де Алла тағала оған жақсылықты қалағанда дейді, Алла тағала Нәжашиге сәттілік бергендігі сияқты Гераклға да сәттілік беретін еді дейді. Бірақ өкінішке орай ол одан бас тартты дейді. Түсінікті ғой әңгіме? Нәжашиге Алла сәттілік беріп билігінде қалдырды ғой. Қаншама христианның жері болатын болса да. Бұл биліктен айырылып қалам деп діннен бас тартты дейді. Егер де діннен бас тартпағанда еді, Алла оны билігімен бірге қосып беретін дейді. Бірақ ол қателесіп қалды дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Сонымен Зайд ибн Хариса деген сахабаны 500 сахабамен дайындайды да Жүзам тайпасына барыңдар дейді. Жаңағы
келісімді бұзып осындай иттікке барғандығы үшін олардың сазайын тарттым. Барады да Зайд ибн Хариса шаш ал десең басы сыпырады аналардың Жүзам тайпасын бар ғой. 1000 түйе, 5000 қой, 100 бала шаға әйелмен қосып тұтқынға алып келеді анам барды. Сонымен жаңағы Зайд ибн Рафиға деген Жүзам тайпасының басшысы ғой. Көз аларып жүрген жаңағы. Көзінің аларғаны кетіп, сүмірейіп пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдына келіп тұр дейді. Алланың елшісі бізді Құдай ұрды деп жаңағы. Біз қателестік біз деп айтады дейді. Бізді кешіріңіз де Алланың елшісі, осындай бір қатеге ұрындық. Біз жаңағы императордың сыйлығы болғаннан кейін басымызды не қылып қалды, істемей қалды. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не істеді? Бүкіл тұтқынға алынған адамдарменен тұтқынға алынған жаңағы түскен олжалардың барлығын қайтадан беріп жіберді дейді. Абайлап жүріңдер деп айтты дейді. Сонда мақсаты пайғамбар саллаллаху алейхи олардың дүниесін алу емес. Пайғамбар саллаллаху алейхи мақсаты бар ғой. Өзінің бір түйір сахабасы жердің бетінде шырылдап қалатын болса, сол үшін баратын болған ғой. Енді жаңа Дихия ибн Халифаға тоқталып кетейін радиаллаху анху. Бұл өте сымбатты сахаба болған, Хераклға хат апарған кісі. Жабраил періште осы кісінің бейнесінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға Құранның аяттарын алып келетін болған екен. Бірнеше рет алып келген екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Умму Салама анамыз көреді, сөйлесіп отқан Дихия ибн Халифамен. Сөйтіп бұл кетіп қалғаннан кейін Умму Салама анамызға келіп айтады: Умму Салама дейді, маған кім келгенін көрдің ба жаңа дейді. Дихия ғой келген дейді да. Дихия біздің Мәдиналық Дихия ғой сахаба ғой дейді. Жоқ, Дихияның бейнесінде келген дейді, Жабраил алейхиссалам дейді, аяттар алып кетті маған дейді. Ана қараңыздар. Неге бұның бейнесінде келді десе, Мәдинадағы ең сымбатты, ең әдемі еркек осы Дихия ибн Халифа әл-Кәлби болған екен. Кеше таңдаған кісілердің арасында айттық қой бізде, несіне қарайды деді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам? Түр келбетіне, киіміне қарайтын болған таңдалған елшілерді. Міне сол сахаба, Алла одан разы болсын. Енді бұл бүкіл сахабалардың жаңағы халифалардың заманында өмір сүрген, Абу Бакрдың, Омардың, Османның, Алидің заманында өмір сүрген, бүкіл жорыққа қатысқан, сөйтіп Муауия ибн Абу Суфиянның заманында дүниеден өткен екен жаңағы Дихия ибн Халифа әл-Кәлби деген сахаба. Енді иншалла мынау керемет